Сәлем достар, бүгін сіздермен осындай карамельный пирожное жасаймыз. Өте оңай жасалынуы. Ең алдымен біз коржына кірісеміз. Коржына бізге сгущенное молоко және вареная сгущенка қажет болады. Және де 2 жұмыртқа қажет болады. Сосын бөлме температурасындағы сары майды барлығын алып, бір келкі масса етіп миксермен жақсылап араластырып аламыз. Енді осы массаның үстіне бізге құрғақ ингредиент қажет болады. Ол ұн және разрыхлитель. Осының барлығын салып, тағы да миксермен бір келкі масса етіп араластырып аламыз. Енді осы массамызды біз 2 противенге теп-тегіс етіп жайып, қызып тұрған духовкаге 5 немесе 7 минутта пісіріп аламыз. Дайын болған корждарымызды толығымен суытып, пергамент қағазынан алып, 2-ге бөліп аламыз. Жасалу жолының бәрі видеода толық көрсетілген. Енді біз пирожныйдың креміне кірісеміз. Кремге және бізге сгущенное молоко және вареная сгущенка керек болады. Осы 2 массаны біз алдымен бірінші жақсылап араластырып аламыз. Және осы массаның үстіне біз сливкиді құйып, өзін плотно ұстап тұратын крем жасап аламыз. Міне біздің креміміз дайын болды. Енді біз пирожныйдың сборкасына кірісеміз. Форманы орналастырып, әр коржды қойып, кремін жағып, осылай бәрін біртіндеп жинап, оны тоңазытқышқа 8 сағатқа немесе бір түнге толығымен крем коржге сіңу үшін жібереміз. Міне біздің пирожныйымыз бір түн тұрды. Енді формадан оны шығарып алып, бетін осылай тегістеп аламыз. Пирожныйды өз фантазияңызға байланысты әрлесеңіздер болады. Менде болғаны карамель, осылай карамельмен бетіне жағып шықтым. Сіздер де осы пирожныйды жасап көріңіздер, өте нәзік. Бәріне ұнайды деген үміттемін. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Сау болыңыздар.